Қостанай облысында ата-аналар өз балаларына екпе жасатудан жиі бас тартуда. Егер бұрын 1,5 жағдай болса, соңғы жылдары көбейген. Биыл 299 адам екпеден бас тартқан. Халықтың вакцинамен қамту деңгейі 95%-дан кем болмауы керек. Осы көрсеткішті ұстанған жағдайда ғана эпидемиологиялық ахуал тұрақты болады. Егер вакцинамен қамту деңгейі бұдан төмен болса, халық арасында түрлі инфекциялардың таралуына әкеледі, дейді облыстық қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің бөлім басшысы Гүлім Досымова. Ниже рекомендуемого уровня это грозит возвратом вакцин управляемых инфекций и распространением среди населения. Облыстық департамент мамандары атап кеткендей, кейде адамдар діни сенімге байланысты екпеден бас тартады. Ата-аналар әлеуметтік желілерде вакцинацияны кең талқылап, содан соңғана шешім қабылдайды. Діни сенімдеріне байланысты екпеден бас тартуға қатысты қалалық мешіттің имамы Құранда бұл туралы жазылмағанын айтады. Басқа да дәстүрлі діндерде вакцинадан бас тарту туралы жазылмаған. Йогова куәгерлері екпеден бас тартады, бірақ бұған қарсылық жоқ екені туралы ресми хат келді. Исламның діни қағидалары да қарсы емес, дейді қоғамдық денсаулық сақтау департаментінің басшысы Орал Бекмағанбетов. Наша религия, будем говорить, ислам, все, вот сколько я знаю, значит, имамы, они выступали, вчера выступали, только говорили, не противоречит это ислам религиозным убеждениям и так далее. Есть отдельные секты, которые по большому счету не делают большой политики. Мамандар ештеңеден қорқудың қажеті жоқтығын айтады. Біздің ел жоғары сападағы вакцинаны сатып алады. Қазақстанға дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының сертификациясынан өткен вакциналар ғана жеткізіледі. Оның үстіне вакцинаның әрбір партиясы тіркеу алдында республикалық иммунобиологиялық зертханадан тексерістен өтеді, дейді денсаулық сақтау министрлігінің санитарлық-эпидемиологиялық сараптама және мониторинг департаменті директорының орынбасары Айнагүл Қуатбаева. Проверку на безопасность в республиканской иммунобиологической лаборатории. Екпеден кейінгі асқынуларға келсек, облыста олардың саны 20-дан асады екен. Олардың әрқайсысымен дәрігерлер жеке жұмыс істейді.